биыл жалпы ішкі өнімнің нақты өсімі үш пайыздан кем болмайды ал келер жылы 4 пайызға жетеді бүгін қасым жомарт тоқаевтың төрағалығымен өткен кеңестің күн тәртібінде премьер министр осылай деді жиында 2023 мың жылдарға арналған әлеуметтік экономикалық даму болжамы сондай ақ жиырма үш жылдарға арналған республикалық бюджет жобасы қаралды үкіметтің деректеріне сәйкес жалпы ішкі өнімнің номиналды өсімі биылғы 103 бүтін триллион теңгеден жүз бүтін триллион теңгеге дейін жетпек ал келесі жылы салық түсімдерінің арту есебінен бюджеттің кіріс бөлігі 10,5 жарым триллион теңгеден 13,5 триллион теңгеге дейін ұлғаяды жиын соңында қасым жомарт тоқаев үкімет қаржыны тиімді жоспарлау мен үлестіру қажеттілігіне баса назар аударуы тиіс екенін айтып әрі бюджет мәселелерін жетілдіруді тапсырды